енді естіп отырмыз ғой бұл жерде Байжұмановтың жаңағы ОСБ-ның бастығы Байжұмановтың туған құдасы деп міне бүкіл ел шулап жатыр, бүкіл ел шулап жатыр. Соған қарағанда енді бұл іс жылы жабыла салайын деп тұрған сияқты ғой. Мына жерде тауық емес адам өліп жатыр ғой. Адам өліп жатқан кезде дедім, қалай бұлар сайлау өтсін деп жатыр дедім. Сайлаудың ол өтірік өтетін сайлаудың бізге не керегі бар дедім ше, не керегі бар өтірік өтетін сайлау, ол бізсіз де ол сайлау өтеді. Просто жаңағы подполковникке, подполковник бұны жаңағы счетчикке қойды деп отыр ғой. Бұл подполковникке наводка беріп отырған жаңағы картежник Мирамғали деген, жаңағы неше сотталып шыққан жаңағы иттің баласы. Ол да таза емес қой, ол да таза емес. Надан кейін заң аясындағы адамдарға сене де алмаймыз ғой. А здесь лежит этот парень, тот самый парень, который, ну, после игры в карты именно с полицейскими повесился. И вот, вот и вот весь результат, ребят. Я как понимаю, ребенка, это ребенок, 22 года, ребят. Это жизнь вообще только-только начинается. И я не думаю, я убежден в том, что за 50 тысяч никто не будет вешаться. Мы слышали, что якобы... Есть такой момент, как будто долг был в 50 тысяч, но по словам бабушки, по словам матери, он взял с кассы 60 или 70 тысяч примерно, еще спрашивал денег у друзей своих, звонил. Возможно, была сумма больше, возможно, его конкретно нагрузили просто, возможно, где-то ему, может, угрожали. Ну и вот и все. Вот и довели парня. Я думаю, те, кто в курсе этого дела, те, кто носил погоны, кто играл с ней в карты, я думаю, ну, следующими, как сказать, ну, мы все сюда ляжем, ребят, все сюда ляжем. Но имейте в виду, что вы ответите когда-нибудь за этого парня, реально. Не в этой жизни ответите, а в той дуне. И также в могиле, в хабаре, Дегтярь, тот, кто реально в карты играл, тот, кто его довел, вы ответите здесь конкретно. Ақшаның үстіне ақша сұрап, ақшаның үстіне ақша қосып, түбіне жетіп отыр. Кассада сондай ақша тұрған, оны алыпты, оны алмайтын ғой өмірі. Мен үстіне алып шығып кетті дедім. Бұны алдында шақырған екен. Свет 50 мың ойнауға кел деп, ол достарына түгел айтып, бір-екі балаға айтып, ой, 50 мың ақша жоқ дейді. Ал ана бір ойнаған... Сатурник жаңа мелса жігіт рус Рауан 20 мың мен бардым дейді. Сонда Алиханға 60-70 мың мен барған. Алдап шақырып отыр. Мирамғали деген жаңа картежник жігіт, неше сотталған адам бұл. Мирамғали деген үйінен ашып қойған, жаңа шақыра деген. Именно сатурниктер сол үйде ойнап үйренген ғой. Басқа адам шақырмайды ол. Акиматтыкін, қаймақтарды ғана шақырады. Басқа. Енді Алихан оған жемтік болып отыр. Әди шақырып отыр. Не, магазині бар деп, соған иә. Магазині бар деп жаңағы жаңадан келген подполковник Бекешев Жомартқа бұны жаңағы Мирамғали деген неше жыл карт ойнап, неше рет сотталған адам Сағабиондікі. Жаңадан мына көп балалы аналарға берілетін үйден үйі бар екен сол жерде. Сол жерде казино болған екен ол. Жаңағы адамдарды жинап карт ойнатады екен. Ол жер үй ма, этажный ма? Жер үй. Аха, жаңадан салған үлкен жер үйлер. Сол жерде казино жасап қойған екен. Карт ойнатады жаңағы Мирамғали деген. Бірақ Алиханға, Алихан жұмыста тұрады, мына жолдасымен жұмыста тұрады, жолдасы мектепте жұмыс жасайды. Біраз жұмысым бар, соны бітіріп сайшы дейді. Жарайды, көтеріле бер үстіне. Мен қазір 11-11 жарымдарда көтерілемін дейді. Ал бұл ұлыма сол кезде жаңағы Мирамғали деген неше рет звондаған. Алихан кел картаға, міне мына жерде карта болайын деп жатыр, свет 50 мыңнан деп. Ол жаңағы мороженое таситын Дастан деген досына, міне Мирамғали қоймай мені шақырып жатыр деп тұрып, жаңағы бір досына көрсетті, міне маған неше рет звондады Мирамғали. Әйтпесе жаңағы олар танымайды, например, Алиханды әрбір деген, сол шақырып, міне қаншаға қойсаң да ананың магазині бар, мынау саған тауып береді деп жасап отырғаны ғой, иттік жасап отыр ғой. Заң аясындағы адамдарға біз сеніп жүрміз ғой, бізді қорғайды, ойбай біз бірдеңе болсақ бізді сөйтіп, бұлар наоборот, бұлар адам өлтіргіштер екен ғой. Вообще сөз жоқ вообще. Ойбай, мынау деген вообще, мен енді оны начальник РОВД-ға да айттым, сіздерге біз сеніп отырмыз деймін да, заң орнында отырған адамдар, бізді қорғайтын адамдар,
деп отыр, біз мынау деген сұмдық қой дедім, мен сөзім жоқ енді. Мен сайлау өтсін, сен көтеріліс, мына жерде көтеріліс жасау үшін жүрсің, сен әдей жастарды соған нетіп атсың. Одан кейін жаңағы Алиханды жерлеткен кейін тамақ беріп жатқан жерге барып балаларға айттық, балалар, бәрін заң аясында шешеміз, шулатпаңдар, жаңағындай бармаңдар ештеңеге, жаңағы шуламай ақ қойыңдар, шулатпай ақ қойыңдар, ешкімге шықпай ақ қойыңдар, заң аясында жасаймыз бәрін дедік. Бірақ заң аясында бұл жасауға келмейтін сияқты, бізде Қазақстанда заң жоқ. Өйткені мен өз бұға жаңағы областной прокуратураға да жаздым, областной прокуратураға жазып кім қарайды істі дедім, бардым да. Маған сол адамның аты жөнін беріңізші, істі кімнің қолына түсті деп едім, бұны ОСБ қарайды деді. Жақсы, ОСБ-дағы қарайтын жаңағы тергеушінің аты жөнін алдым жаңағы кісіден түгел. ОСБ-ның бастығы Карменов деп берді. Жаңағы тергеушімен барып сөйлестім. Бірақ тергеушіге бардым да, кірдім да, жаңағы тергеушіге айттым, мен приказды көргім келіп тұр. Жаңағы 4 сотрудниктің шыққанын өз көзіммен көргім келіп тұр. Приказды көрсетесіз ба дедім. Сөйтіп едім, мен іштеңке сізге көрсете алмаймын, мен қолымда іштеңке жоқ дейді. Іш жүріп атыр дейді бірақ тергеуші. Сонда бұл тергеуші қолында іштеңке жоқ, істі қалай жүргізіп атыр, менің вообще миыма кірген жоқ бұл. Қалай іш жүргізіп атқаны менің миыма кірген жоқ. Кеше мен тергеушіге кеше емес, алдың күні звондадым да, өтірік айтпайын, алдың күні звондадым да айттым, мына жерде адам емес тауық өлгендей болды ғой дедім. Сіз не әйелі, міне әйелі, әйелінен допрос алам деп осыдан 10 күн бұрын айтты маған, әйелінен допрос алам. Іс жүріп кетті бірақ, іс жүріп жатыр, әйелінен допрос алуым керек деді. Жарайды, мен оны күттік. Мен өтірік айтпасам талдырғанда 2 күн жаттым, өйткені келінімді сояқтан күтіп алып жаңағындай апарайын бірге деп 2 күн жаттым. Что-то ол кісі звондамайды тергеуші. Келгеннен кейін аяққа келіп алған бір жеттен кейін 10 күннен кейін міне тергеушіге кеше емес алдың күні ғана звондап тұрмын. Сіз не әйелінен допрос алған жоқсыз дедім, не шешесі менен допрос алған жоқсыз дедім, сізден приказ сұрап бардым, менің қолымда ештеңе жоқ дедіңіз, сонда сіз істі қалай жүргізіп жатсыз дедім. Істі қалай жүргізіп жатсыз мен білмеймін енді. Ол кісі не айтарын білмейді тергеуші, біресе былай дейді, біресе былай дейді. Мен енді ол кісінің білмеймін енді, ол кісінің сөзі де бар менде, ол кісінің сөзі бар менде. Ана жерде сөзінен секіреді тергеушінің өзі. Енді естіп отырмыз ғой бұл жерде, Байжұмановтың жаңағы ОСБ-ның бастығы Байжұмановтың туған құдасы деп міне бүкіл ел шулап жатыр, бүкіл ел шулап жатыр. Соған қарағанда енді бұл іс жылы жабыла салайын деп тұрған сияқты ғой. Адам өлімі түк емес болып тұр бұл жерде, тек жаңағы қол ұзын адамдар. Жаңағы Бекешевтің подполковник, жаңағы менің ұлымды өлімге итермелеген Бекешевтің бүкіл жаңағы жеті атасының бәрі, тұқым тұяғатының бәрі прокуратурада дейді, судья дейді, адвокат дейді, бүкіл жаңағы туысқандар, ол Бекешев дегенді көрген де жоқпыз, кешірім сұрап келмек түгел, ол адам өлтіріп ап түрін көрген де жоқпыз. Оның бүкіл жаңағы өзінің енді туысқандары, қол ұзын адам сеніп отырған шығар. Сен, жарайды, сенсін. Бірақ енді заңның түбіне жетеміз, жетпей бұны спокойно бүйтіп қалдырмаймыз. Бұл деген енді мынау деген адам өліп отырып, бұлар спокойно жан жақтан жаптырып, сөз жоқ. Бұл қазір бізде кімнің қол ұзын, кімнің туысы жаңа жоғары жақта, сол жақта заң екенін білеміз, бірақ